Саламатсыз ба? Таңдай қоясың, иә немесе жоқ. Жоқ. Неге жоқ? Жоқ, барыңдаршы. Жоқ. Мазамды. Пожалуйста, иә немесе жоқ. Жарайды, онда иә болсын. Иә, бізде оплата сразу, және біз қазір Мирас Жүгінісовтің концертіне реклама түсіреміз. Вау! Келісесіз ба? Не деген креатив, достар! Мынаны алып кетемін мен қазір. Болды, ала беріңіз. Барлығына сәлем, достар! Бұйыртса, 7 қыркүйек күні стадионда, Орталық стадион. Орталық стадионда. Бәріне сәлем, достар! Бұйыртса, 7 қыркүйек күні Орталық стадионда өтетін Мирас Жүгінісовтің үлкен жеке концертіне шақырамын. Все, енді екінші текст. Өтетін уақыты: Алматы қаласы, Орталық стадион, сағат Өтетін орны. Өтетін орны: Алматы қаласы, Орталық стадион, сағат 20:00. Әдемі. Кеш қонақтары: Әлем және Қазбек Құрайыш, және кеш жүргізушілері Дәке ме саған? Кеш қонақтары: Әлем және Қазбек Құрайыш, және кеш жүргізушілері Дәке және Аңсаған. Билеттердің барлығы сатылып кет Жартысынан көбі. Иә, билеттердің жартысынан көбі сатылып кетті, бірақ сіздер дәл қазір Кино kz сайтынан билеттерді сатып алып үлгере аласыздар. Келіңіздер, бірге әндетейік. Достар, Сабиркен ханым біздің берген тапсырманы өте керемет орындап шықты. Жазира, благодари меня. Иә, енді Жазира ханым смело концертке барып тұр. Жазира, сен менің арқамда, сен концертке келетін болдың. Чисто по связи. Рахмет айт дейсің. Рахмет. Құрметті Мирас Жүгінісовтің жанкүйерлері, сүйікті тыңдармандары, сіздерді Мирас Жүгінісовтің жеке концертіне шақырамыз. Міндетті түрде келіңіздер. Өте керемет атмосфера болады, өте керемет әндер. Бірге ән шырқайық, әндетейік, көңіл күй көтерейік.